Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздермен өте керемет болып шығатын. Дәмі сондай ерекше және жасалу жолы оңай салаттың рецептімен бөлісетін боламын. Бұл салаттың аты тайский салат деп аталады. Қажетті көкөністердің барлығын описание бөліміне қалдырып кетемін достар. Ең алдымен табамызды қыздырып, майымызды құйып, үстінен болгарскийлерімізді салып, 2-3 минут қуырып аламыз. Дәл осы менің рецептім бойынша жасайтын болсаңыздар, достар, сіздерде 4 тарелка салат шығады. Болгарскийлерімізді 2-3 минуттай қуырып алдық. Ыдысымызға салып аламыз. Келесі огурцилерімізді салып, 1-2 минуттай қуырып аламыз. Осылай араластырып тұруымыз қажет, достар, немесе күйіп кетеді. Огурцилерімізді ыдысымызға салып аламыз. Келесі чоркамыздан алдын ала өткізілген сәбізімізді салып, 2 минут қуырып аламыз. Сәбіздерімізді де ыдысымызға салып аламыз. Және алдын ала суда піскен етімізді осылай соломка етіп турап, майымызға салып, оның үстіне дәміне қарай тұзымызды салып, 5 минут қуырып аламыз. Оның үстінен мендегі 2 штук чеснокты осылай майдалап турап, етіміздің үстінен саламыз. Осы кезде чесногымыз өте керемет ерекше дәм беріп тұрады. Жақсылап араластырып тұрамыз. Үлкендеу ыдысқа барлық көкөністерімізді саламыз. Оның үстінен қызанағымызды саламыз. Және карнишондарымызды саламыз. Алдын ала қуырылған етімізді саламыз оның үстінен. Енді салатымыздың үстінен соусымызды құямыз. Барлығын жақсылап араластырамыз, достар. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша укроп немесе петрушка салсаңыздар болады. Және дәміне қарай тұзымызды салып, барлығын жақсылап араластырып аламыз. Осымен біздің өте дәмді, өте оңай жасалатын тайский деген салатымыз дайын. Барлықтарыңызға ас болсын.